Қайырлы күн, YouTube арнама келген барша достар. Бүгін сіздерге Pinduoduo сайтында бір ғана кнопкамен барлық мәселеңізді шешу жолын көрсетемін. Ол үшін жеке кабинетте мына наушник белгісін басамыз, яғни оператормен сөйлесу. Мына бір белгішеге кіреміз. Осындай терезе ашылады. Біріншісі, егер де сізге қатысты оскорбление, жағымсыз сөздер айтылса, онда мына көк жазуды басып, жалоба түсіре аласыздар. Екіншісі, сіз таңдағандай товар келмесе, цветі дұрыс емес, сапасы, размері қате жіберілген болса, осы жерден шағымдануға болады. Үшіншісі, доставка бойынша мәселелер уақытында жеткізілмесе, немесе товарыңыз келмей қалса. Келесі, ақшаны қайтарып алу және сондай-ақ кешбектер қолдану. Яғни, сіз алдыңғы сабақта айтқандай, қандай да товарға жақсы отзывтар жазатын болсаңыз, сізге возврат средств жасау қажет. Сізге товармен бірге купондар келеді, соның көрсетілген сумасын сізге қайтарып береді. Егер де ақшаңыз қайтпай жатса, осы жерден шағымдануға болады. Және де бесіншісі, ол контрабанда. Кейбір кезде товарыңыз мүлде келмесе, бос қорапша жіберіп, контрабандалық жалған ақпараттармен товар сататын болса, онда осы жерден шағымдануға болады. Егер товарыңыз жартылай келсе, немесе сапасы мүлде нашар, жыртылған болып келсе, ақшаңызды қайтарып алуыңызға болады. Негізінен товарыңызды ашатын кезде распаковка жасап, фото, видеоға түсіріп алғаныңыз дұрыс. Менде жақында осындай жағдай орын алды. Мына бір магазиннен мынандай штатив заказ берген болатынмын. Ең алдымен менде штативтің аяқ жағы ғана келді, үстіңгі телефон қойғышы айнасы болған жоқ. Сол кезде бірден продавецке жаздым. Товардың жартысы жоқ деп, видеосын, распаковкасын барлығын жібердім. Сол кезде боттан автоматты түрде хабарлама келді, ақшаңызды қайтарып аласыз ба деп. Алайда продавец өзінің товарды толық жібергенін маған дәлелдеп жазды, яғни трек номерін жіберді. Әрине, бұл жерде мүмкін жаңа посттан қабылдап алған кезде қателік кетті. Артынан кешігіп товарым 10 күннен кейін алған болатынмын. Кейбір жағдайда продавец осылай товарыңызды өткізсе де каргодан жоғалып кететін жағдайлар болады. Сол кезде сіз міндетті түрде алдымен нақтылап алыңыз. Товарыңыз жіберілді ме, трек номерін барлығын сұрап алып, егер де товар шынымен жіберілген болса, ары қарай каргодан талап ете аласыздар. Егер ақпарат пайдалы болса, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытып кетпеңіздер.